Қазақстан азаматтары зейнетақы қорындағы 2 триллион теңгеге жуық қаржыны өз кәделеріне жаратты. Былтыр мемлекет басшысы жолдауында қордағы ақшаның бір бөлігін пайдалануға мүмкіндік берілетінін айтқан. Жаңа жылда бұл бастама іске асып, 500 000-нан астам отандасымыз жинақтағы ақшасының игілігін көрген. Светлана Жаңабайқызы жаңа пәтерге көшуді көптен жоспарлап жүрген. Сәті түсіп, қордағы қаржыны пайдалануға мүмкіндік те туды. 30 жылдық еңбек өтілі бар. Жиған ақшасы ипотеканың бір бөлігін жауып, қалтаға түсер салмақты азайтқан. Бенетімнің зейнеті осы болар дейді ол. Тұрғын үй жинақ банкінде өзімнің есепшотым болған. Биыл енді отбасымызбен үйімізді жаңартуға, кеңейтуге сондай шешім қабылдап, жаңасы зейнетақы қорының бір бөлігін пайдалануға болады деген мүмкіндікті пайдаланғымыз келді. Балаларыма да өзімізге де осы де жақсы құтты үй болады деп соған сенем. Дәл Светлана секілді 470 000-нан аса отандасымыз зейнетақы жинағының бір бөлігін тұрғын үйге жұмсаған. Үй құрылысы мен жер сатып алуға да қаржы алғандар көп. Бұл еліміздегі құрылыс саласына да серпін берді. Ақша саясатында мынадай нәрсе бар. Со 1,9 триллион ақшаны экономикаға тастасаң, ол мультипликациялық эффектпен 4-5 триллиондық әсер етеді. Себебі анау жаңағы біреудің ақшаны алып пәтер алды ғой, оның ақша алған адамды және кейін пәтер алуы мүмкін, я болмаса көлік алуы мүмкін. Ол да экономикаға ақшасын тастайды, оны банкқа барып сап қоймайды ғой. Тұрғын үйден бөлек қазақстандықтар 49 миллиард теңгені емделуге жұмсаған. Басым көпшілігі бірден стоматология кабинетінің есігін қаққан. Офтальмологиялық арфандық ауруларды емдеуге деп жұмсағандар аз емес. Тіпті пластикалық отаға деп зейнетақы жинағын пайдаланғандар бар. Қордағы ақшаны тиімді пайдаланып, акция, облигация сатып алуға да болады. Алайда бұл мүмкіндікті 3000-ға жетер-жетпес азамат қана пайдаланған. Олар 5,5 миллиард теңгені инвестициялық компанияларға сеніп тапсырған. Шерхан Жамбулұлы, Мақсат Астембек, Ұлттық арна.